Бәріңе сәлем достар, сендермен бірге мен MCM. Бүгін біз керемет Hypixel сериясында Skywars деген мини ойын боламыз. Және достар, мен сіздерге бір айта кететінім, бізде уже 100 kills болыпты, енді 10 рет кит аша салайық. Енді рулеткада ойнаймыз. Қанша кит шығатынын оны мен әрине білмеймін. Және де достар, сендерге айтайын дегенім, мен выживанияны басынан бастаймын, жаңа версияда, жаңа выживанияны жаңа модтармен. Және де достар, оның атын мен ойлап таба алмаймын. Уже каникулдық выживание десем, уже каникул өтіп кетті, бір ай ғана қалды ма сондай. Енді сіздер өздеріңіз комментарияға жазып кетіңіздер, выживанияның атын қалай қойсам болады. Енді әркімнің әртүрлі ойы бар, сондықтан барлығының ойын қарап шығамын, қайсысы жақсы болса соның комментариясын алып, сол выживанияға сол атты қоямын. Және достар, мен выживания бастауға не үшін себеп болды? Ол былай. Мен негізі былай өткенде видеоларымда қарап жатқанда біреу комментария жазып кетті, бір орыс па біреу, казахский лолушка деп. Өзім таңғалып қалдым достар, шынымды айтсам, осындай да комментарий жазады екен ау деп. Ё-моё, өзім былай шок болып қалдым сол кезде. Казахский лолушка деген мен үшін өте үлкен сөз. Енді кәдімгідей қуанып, қуанышымда шек жоқ, қуанып жүрдім ғой. Сол достар, қазір енді рулетканы ойнап тастайық. Қазір әзірше ештеңе түсіп жатқан жоқ. Бір хотя бы бір кит түссе нормально болады. Мен әйтеуір өзім ойнап ойнап 100 килл, 100 киллсқа жеткізгенімді байқамай қалыппын. Мына жерде 100 киллс деп тұр екен, сол 10 рет аштық. Қазір енді бір кит түссе базар жоқ болып кететін шығар. Бір хотя бы нормальный бір. Или тимға, или солоға. Айтпақшы, біз қазір солода ойнайтын боламыз. Мынаны көре тұрайық әзірше. Блин, кит түспей қалды. Ё-моё. Хотя бы бір кит түссе, хотя бы ана Хантерден кит түссе. О, ес, достар, базар жоқ деймін да, бізге Хантерден кит түсті. Ал енді біз ойынымыздың бірінші сериясына көшейік. Кеттік. Where are you? Мінекей достар, біздің алғашқы ойынымыз да басталды, Skywars. Енді қазір тезірек мына жерден заттарды алып алып, бірінші центрге барамыз ау. Или жоқ, бірінші көршілерімізді өлтіріп алып шығармыз. Тезірек бронямызды киіп алып, лава өте керек. Көршілерімізді көрейік ең бірінші. Не істеп жатыр екен? Мына походу астында тұр ғой. Барып келейік. Реген тастап, как положено. Ха, походу көрмей қалды оны. А, жоқ. Мына жерде вечеринка отыр ғой. Қатысып келдік. Әзірше бір киллс. Енді қазір нормальный бір киллсқа жеткіземіз деген ойдамыз. В общем, мен полностью алмазникпін десе де болады. Просто не зачарован, зачарованный де не қуып кеттім мен. Зачарованный бронялар емес шығар. Эх, жарайды. Тезірек заттар сундукқа салып, в общем, аны келесі көршімізді қарап келейік. Ол жоқ сияқты ғой, что-то. Что-то ол базасында көрінбейді. Бәсе, жоқ екен. Мынау негізі мына текстур пак өте керемет текстур пак екен. Достар, сіздерге айтайын. Нағыз PvP-ға арналған текстур пак. В общем, интернеттен өздеріңіз іздесеңіздер табасыздар деген үміттемін. Ал центрді көрейік. Центрде біреу бар ма екен өзі? Дроппер. Ха. Гравити болып кеткен ба осы жерде? Блин, мынау қатты өлсеткен. Еба. Не мене болып кетті мынау? Секіре саған дей ма? Секірейік бізде. Мән. Өлі. Уф, достар, е. Ұшыр жердік әрең дегенде. Әйтсе мен өліп қалатын ба едім, кім біледі. Ой, ифрит. Базар жоқ, достар, өзімізге ифрит шақырып аламыз көмекке. Қазір. Енді мына жерде 4 сундук бар, тезірек барып бәрін қарап келейік. Сосын басқа да ойыншыларды іздейтін боламыз. Енді достар, базар жоқ, изи болды. Вообще ойын болған жоқ десем де болады. Мінекей, достар, біздің екінші ойынымыз да басталды, керемет Skywars. Енді осы жерде қазір тағы да бір 3-4, максимум бір 4-5 килл жасаймын деген ойдамын енді, әрине. Қазір енді ойын барысында көре жатармыз. Енді ол маған жақсы заттар түскеніне байланысты. Енді жақсы броня, жақсы мечтер түссе, онда енді тащить етуге болады. Қазір енді алмазный меч түсіпті, бірақ зачарованный емес, өкінішке орай. Енді, ей, мынау қонақ, ей, қалай? Үй, үй. О, достар, базар жоқ, базар жоқ. Бір килл дайын. Өзі-ақ бізге келді ғой. Қазір жизніміз аз екен. Реген шашып аламыз ау деймін. Или өз толады жер. А, вот өз толады екен. Қазір енді мына мини центрге жол саламыз. Ешкім бізді қармен лақтырып қалып тастамаса. Ешкім жоқ екен. Қазір енді тезірек центрге жол салып, ішіндегі сундуктарды қарап келу керек. Әзірше ешкім жоқ. Бірақ келуі мүмкін. Любой момент. Так, достар. О, броня, броня. Керемет, керемет. Чисто алмазник біз, достар, алмазник. Базар жоқ. Енді төбедегі бір сундук бар, ең төбесіне. Соны қарап келейік. Сосын уже өзіміздің қарсыластарымызды қыруға тырысамыз, өлтіруге. Так. О, эндерперла. Өте керемет эндерперла. Бізге ең керекті нәрсе эндерперла. Иә, достар. Чё-то мына жерде екеуі бір-бірімен соғысып жатқан сияқты ғой. Бір-біріне қарсылас. Қазір енді соларды барып өлтіріп келеміз. Егер бір-бірін өлтіріп тастамаса әрине. Қазір көріп келейік. Бізде әлі бір киллс. Қазір енді үш-төрт киллсқа дейін міндетті түрде жеткізуіміз керек. Опа, былай. Опа, еба, достар. Уф. Ё-моё. Е, арттан келгенде, е, құлайын ба деп ойлап қалдым, шынымды айтсам. Базар жоқ, екі келсе, енді мынаны өлтіріп тастау керек тезірек. Енді перланы. Е, қалайсың, досым? Үй, үй. Слышь, ты чё такая? И. Базар жоқ. О, достар, үш киллс. Енді қазір қанша, бір ақ адам қалып па? Екі адам қалып па сондай. Қазір енді тезірек центрге барамыз ғой. Или ана адам тауып алуымыз керек. Ана адам менің ойымша центрде ғой. Оған енді центрге бару үшін эндерперла құртпай қояйық. Жол салып бара салайық. Я, достар, походу соңғы адам осы. Тезірек жол салып. Қазір енді алдымнан шықпасын. Бажик. Е, бәсе, айтқанымдай болыпты. Тура алдымда екен. Қазір енді мен өзім барайын ба, әлде өзі келе ме екен? Просто мына жер опасно. Мына жерде любой момент құлап кетуі мүмкін. Соны көрейік қазір. Сундуктар обновиться етіпті. Еба. Қалай ойнайды мынау? Кеттік. Мә саған. Ха, от жаққан өтпей қалды. Уф, ё-моё. Екеуміз де жағып кетті, не болып кетті? Бә, достар, жестко. Менікі кішкене қатып отыр. Сіздерге біліне ме, білмей ме, білмеймін. Ё-моё. Ес, достар. Базар жоқ, керемет. Екінші ойынды керемет тащить еттік. Енді біз үшінші ойынға көшеміз. Мінекей, достар, біздің үшінші ойынымыз да басталды. Керемет Skywars. Енді қазір осы жерде тағы да 4 киллсқа дейін жеткізетін шығармын. Жақсы меч түскеніне қарағанда. Енді қазір тезірек, о, садақ, базар жоқ. Садақ түсті. Қазір садақпен бәрін тащить етеміз. Өй, ашылмай қалды ғой. Ей, бәсе. Че-то осы Hypixel сервер кішкене лагать етіп қатады. Оған ренжімейсіздер енді. Қазір бірінші ана көршімізді өлтіреміз ғой. Көршіміз не істеп жатыр екен? Иә, походу көршімізді өлтіреміз қазір. Өлтіре алсақ әрине. Оған енді былай тырысып көру керек. Уф. Базар достар, ұшырып жібердік, достар, ұшырып жібердік. Енді қазір так, былай көрейік. Примерно, примерно, примерно. А, мынау уже центрге жол салып кетті өзі. Мәссаған. Бұны да ұшырып жібердік. О, базар нет. Заттар түсіп қалған дей ма? Походу да лагбек па бір нәрсе болды ау деймін. Қазір енді. Ей, мен мынау. Еба. Бір-бірімізге не айналшақтап жүрміз бе, балерина билеп. Түсінбедім. Уф, ё-моё. Құлай жаздым ғой, чуть-чуть болғанда. Мына скелетін өлтіріп тастау керек, бәрі мына скелетін мынадай атып атып. Кәдімгідей атып. Еба. Тағы біреусін өлтірдім, ё-моё, не болып кетті мынау вообще? Артымнан біреу құлап келе жатыр. Так. Чё-то адамдар қаптап кетті мына жерде, достар, сендерге айтайын. Ну, кәдімгідей алмаз не екен? Базар жоқ. Мә, мына жерде адамдар толып жатыр уже. Еба. Ё-моё, достар. Не болып кетті мынау? Мына артынан қуалап келе жатыр мынау. Ух, ұшырдым, достар. Ес. Блин. Мінекей, достар, біздің төртінші ойынымыз да басталды. Блин, бағана, ё-моё, ана адам болмағанда мен жеңетін де едім. Әйтеуір 4 киллсқа жеткіздім. Бірақ енді соңғы артынан біреу ұшырып жіберді. Жарайды, енді ештеңе кетпейді. Енді қазір осы төртінші ойынды таш етемін деген ойдамын. Тезірек заттар алып алып, нормальный меч түсті. Енді осы мечпен жыртамыз деген ойдамын қазір. Негізі менің мынау удочкам басы жоқ. Отдача жақсы екен. Отдача 1. Қазір тезірек центрге жол салуымыз керек. Мынау негізі Hypixel'де новый шыққан карталардың бірі. Маған біреу садақ атып отыр. Үй, не? Тимей қалды. Любой момент құлатуы мүмкін мына жерде. Сондықтан сақ болу керек қой. Тезірек жол сап. Е, аны мен көрмей қалды ау деймін. Е, походу көрмей қалды. Е, броня. Достар, базар жоқ, керемет броня түсіпті. Енді қазір сол броняны киіп центрге барайық. Мына былай, мына жерді былай қазір таспен қоршап тастамаса болмайды. Қалай еді? Е, былай. Әйтсем тағы да кейбіреулер шығып кетуі мүмкін ғой аяқ астынан. Зато кішкене уақытын алады да, барып керк алып келген жүр. Центрде біреу жүр екен уж. Ё-моё. Чё-то қатып жатыр. Мәй. Еба, мынада заговор не екен, достар, еба. Блин, жеңе алам ба? Ё-моё. Жеңе алам ба екен? Заговор огня. Блин. Уф. Достар, ё-моё, жеңдік деген тастап алайық. Ананда базар жоқ, заговор огня екен. Қазір соның бәрін алып аламыз өзімізге. Базар жоқ, садақ. Ана заговор огнясы қайда кетті мечі? Е, міне тұр екен ғой. Е, бә, бәсе. Болды, бірге қоямыз да. Енді басқа сундуктарды қарайық. Чё там не бар екен алмау деген сияқты. Уже, достар, бізде 1 киллс. Қазір 4 киллсқа дейін жеткізетін шығармыз. Жеткізетін шығармыз деген ойдамын енді, әрине. Қазір былай дұрыстап тұрып көріп алайық. Сундуктарды ашып, не бар екен. Золотое яблоко осы. О, золотое яблоко как раз бар екен. Керемет. Қар. Қар керек емес бізге. Так, достар, адамдар қайда кеткен вообще? Чё-то байқамай тұрмын адамдарды. Әлі центрге келмеген ба? О, міне. Екі адам бір-бірімен қуаласып жүр, походу. Ей, ма. Қазір хотя бы біреусін өлтіретін шығармын осылар. Или екеуін де. Сәт түссе. Неғып мыналар бір-бірінен қашып жүр, е? Түсінбедім. Үйін. Бері кел. Үй, бері кел. Үй. Ойбу, мына, походу, жизнь азайды мына, че-то қашқанына қарағанда. Немене, садақпен тигізе алмай кеттім да, е, түсінбедім. Бә, мына, е, мыналар вообще қуаласпақ ойнатты ғой маған, ё-моё, кәдімгідей. Не болып кетті? Нормально бір бірге бір ПВП ға келмей ма, достар? Мә, мә, ой, блин, е, анау менің не, добычамды алып алатын болды. Е, мал, кете бер, е, кете бер, кете бер, кете бер. Уф, достар, екі kills, походу. Давай, анау қалды енді. Блин, эндерперламен барайын ба? Эндерперламен барайын. Мә, е, түсінбей қалдым, не болды мынау, достар? Экран не болып қалды? Уф, ё-моё, бә, мынау бір нәрсе болып қалды, достар. Экраны көрдіңіздер ма? Бір затумания ма, бір нәрсе болып қалды. Ё-моё, сонда да ана жыртып тастадым. Базар жоқ, достар, базар жоқ. Үш kills. Енді тағы да бір адам қалған сияқты менің ойымша. Ол адам қайда екен? Тезірек тауып алайық оны. Так, енді бар жоқ іздейміз. Е, әне екен ол как раз. Келе бер, ей, дос, келе бер, келе бер, келе бер. Еба, кәдімгі мықты ғой мынау, ё-моё. Сервер қатып жатыр, достар, сервер қатып жатыр. Уф, достар, жеңіс, базар жоқ, достар. Еба, керемет болды. Енді сіздерге айтарым, достар: лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар, менің арнама жазылыңыздар. Ең бастысы, мені қолдауды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.